Сәлеметсіз бе, маған 2 грамм алтын керек еді. Рахмет. Я қалыс естіген жоқсыз, бағалы металды банк сіздің шотыңызға өзі құяды, ал сіз смартфоннан ақ бақылай аласыз. Бұның артықшылығы неде, қалай сақтаймыз, маманның өзіне сұрап білейік. Екінші деңгейлі банкке алтын мен күмістің өзін емес, салмағына сай құнын төлейсіз. Сонда сіздің атыңызға металл шот ашылады. Серия нөмірі өндірушісі тіпті сынамасы қандай деп те бас қатырмайсыз. Кез келген уақытта қолма-қол ақшаға айырбастай аласыз. Қазіргі таңда Қазақстан азаматтары үшін екі металл шоты қол жетімді. Бірінші металл шоты ол алтын металл шоты, екінші күміс металл шоты. Цифрлы металл қолма-қол алатын түрінен айтарлықтай арзанға түседі. Себебі құн салығы жоқ, сақталуы, инкассациясы мен сараптамасына да шығындалмайсыз. Бастысы өлшем бірлігін түсініп алсаңыз болғаны. Бір унция 28,135 граммға тең. Бүгінгі таңда бір унция, например, 960 мың теңге. Минимальный лот болады, бір лот ол бір унция. Егер де клиент 10 унцияға ашатын болса, ол примерно 9 миллион 600 мың теңге. 9 миллион 600 мың шотын салады. Өзі көп ашқан адамдар металлический шот, олар биржаны мониторит. Биржада алтынның өскеніне байланысты. Егер алтын өсіп жатса, соответственно, ол адам болу өте көп. Например, алтынның бүгінгі бір унциясы 12 мың теңге болған жағдайда, то ол кісі 10 унция ашқан адам 12 миллион қайтарып ала алады шотынан. Күмістің унциясы әлде қайда арзан, 11,274 теңге. Жоғары бағаланатындықтан көбіне алтын шот ашқан тиімді. Бір айда бағалы металл құны 1000 теңгеге артқан. Ұлттық банктің бүгінгі дерегі бойынша 1 грамы 29,505 теңге. Десе де инвестицияның бұл түріне қызығушылықтан татындар әлі де аз. Елімізде көбі инвестиция ретінде жылжымайтын мүлік сатып алғанды құп көреді. Сондай ақ банктерге сенбейді. Сол үшін де ақшасын металмен сақтайтын жандар өте аз. Қаржыгер азаматтарды бір уақытта 5 түрлі саланы инвестициялауға шақырады. Айтуынша қаражаттың 20% ақшалай қалдырып, қалғанын жылжымайтын мүлікке, кәсіпке, бағалы металға және акцияларға бөліп құйған дұрыс.